жалықпаған құстай қалықтаған өмірге шын ғашық адаммын менің жүрегім ақ көңіл тілегім ақ бастайды сол мені бағыма менің жүрегім ақ көңіл тілегім ақ қайта бар беремін тағы да бұлттай түнергенше жарқын күндер кеше не жетсін күлімдеп жүргенге үйі төгіледі бәрі беріледі тек қана бағалай білгенге менің жүрегім ақ көңіл тілегім ақ бастайды сол мені бағыма менің жүрегім ақ көңіл тілегім ақ қайта бар беремін тағы да менің жүрегім ақ көңіл тілегім ақ бастайды сол мені бағыма менің жүрегім ақ көңіл тілегім ақ қайта бар беремін тағы да менің жүрегім ақ көңіл тілегім ақ бастайды сол мені бағыма менің жүрегім ақ көңіл тілегім ақ қайта бар беремін тағы да құшақ шайнайын ниетіңе сай болайын мені сүйген жүрегіңнің лүпіліне айналайын Қайырлы қымбатты көрермен, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қарақат Әбілдина бүгін 1001 түнде қонақта. Қош келдіңіз. Қызыққа толы сұхбат болады менің ойымша. Иә, рахмет, қош көрдік. Жайғасыңыз. Жайғаса төзетіңіз. беріңіз. Ал, қымбатты көрермен, Амандасып алайық. амандасып қалайық, әрине. Қымбатты көрермен, сіздер үшін эфирде қызмет ететін 1001 түн ұжымы. Мен Әйгерім Сейфолла және әріптесім Ғалымжан Кеңшілік. Я, қымбатты көрермен, қызық болатыны сөзсіз Қарақат ханым студиямызда, сондықтан да бізбен бірге болыңыздар. Біз бастаймыз. Жол көлік оқиғасын еурохаттама арқылы ресімдеу қалай жүзеге асады? Қай өңірде автосақтандыру арзандайды? Сергек жұмысы қалай өзгереді? Сәлден соң 1001 түнде жауап береміз. Қу дүние қуып жақыннан суып кеткендер қанша өмірде 1001 түннің жұлдызды қонағы, әнші, Қазақстанның еңбек сіңірген қайраткері Қарақат Әбілдина. сонша берілмей Ал, тікелей эфирдеміз, бағдарламамызды бастайық. Қарақат ханым, тағы да қош келдің студиямызға. Жаңа жыл құтты болсын. Құтты болсын. Иә, енді бастап жатырмыз. Жаңа жылдың маусымын деп айтайықшы. Кіммен қарсы алдыңыз? Отбасы Кіммен бала-шағамызбен үйде, Ойдағыдай. Астанада, өзіміздің үйде қарсы алдық. Тамаша. Елде болдық. Иә. Әдеттегідей ғой. Биылғы жаңа жылдың өзгешелігі болды ма, ерекшелігі? Шын айтқанда ондай қатты ерекшелік байқамадым. Қазір мынау балалардың арасында бір індет белең алып тұр ғой. Осы бір айлап, жөтеліп, бір түсініксіз қызылша ауруы деген бірден соң біріне жұғып,
үйдегі көмекшім айтады ғой, осы үй бір госпиталь болып кетті ғой дегендей, бізде енді балалар қатар аралары жаңағыдай жақын болғаннан кейін, бірін емдеп бүйтіп реттеп жатқанда, 10 күннен кейін екіншісіне жұғып, сонымен шын айтқанда, жаңа жылдың қарсаңында осы балалардың ыстығын түсіріп, солардың ем-домын жасап, өзі сыртқа шыға алмағанымызда, бір нәрсені жоспарлай алмағанымызда басты себеп сол болды. Бірақ қазір шүкірміз, енді ол тек біздің үйдің балалары емес, жалпы біздің елде өзі сондай бір індет өтіп жатыр. Тек қана балалар емес, үлкендердің арасында. Үлкендердің де арасында деп естідім, бірақ осы балаларға осы айлап кішкене бақшасына бармай, сабақтан да біраз жіберіп алғанымыз бар. Сіздердің гастрольдеріңізге, сіздердің жоспарларыңызға енді түрлі шақыртулар бар, түрлі корпоративтік кештер болды, қызу жұмыс істейтін кезең ғой бұл. Қаншалықты әсерін, кері әсерін тигізді? Енді осы орайда әрине біздің осылай жұмыс жасап, тірлік жасап, емін-еркін ұшып, қонып сыртта жүруімізге міндетті түрде көмекшіміздің үйдегі сол балалардың екінші анасындай болған Сәуле есімді жақсы адамға, балаларымның апосына ерекше алғысымды білдіремін. Сол біздің жоқтығымызды білдірмей, 10 жылдан астам уақыт болыпты. Біздің отбасымыздың бір мүшесіне айналғалы. Балаларымызға кәдімгідей екінші анасындай қарайтын бүкіл үй, жай, тіршіліктің барлығын сол кісіге аманаттап табыстадық. Сондай жақсы адам, осындай жақсы адамның жақсылығын айтқым келеді, ризашылығымды білдіргім келеді. Әнді орындаған кезде бірден көз алдыңызға, бірден есіңізге оралатын жандар кімдер? Болады ғой, бір ән шырқап тұрған кезде ностальгия болады. Ол жақсы адамдар. Жақсы адамдар бар. Жақсы адамдар көп деп айта алмаймыз, десе де бар. Бірақ соны көре білетін көз керек, сезе білетін жүрек керек. Сондықтан да жақсының жақсылығын айт, нұр тассын дейді. Оның қайсы бірін қазір атын атап түсін түстеп жатайық. Барлығымыздың айналамызда қоршап жүрген тілеулес, шын ниетімен, жүрегімен сені жақсы көретін, сен үшін кәдімгідей дұғада жүретін, тілектес болатын жақындарымыз бар. Солардың Алладан амандығын тілеймін. Жақсы адамдар көп болсын дегіміз келеді. Болсын. Бізге хабарласқан көрермен бар екен, осы орайда қабылдасақ. Қайырлы түн. Желдесіз. Тыңдап тұрмыз. Сәлеметсіз. Тыңдап тұрмыз. Мен Жаркент қаласы, Жетісу облысы Жаркент қаласынан есімім Балжан. Қарақат ханымға қоятын сұрағым бар еді. Алдағы жоспарлар бойынша айтса, қандай жаңа әндері бар екен. Жетісу облысына, Жаркент қаласына гастрольдік сапармен келем екен, сол жайлы білсем деп едім. Рахмет. Жаркентке. Жаркент. Рахмет сізге. Жаркентке өмірімде бір-ақ рет болған екенбіз. Ертеректе. Содан кейін жол түспепті. Біздің өте сирек баратын қала елді мекеннің бірі. Жаңа әндерге байланысты әрине шығармашылық адамы үнемі жаңа әнімізді өзімізге тән, айтар ойымызға, ішкі әлемімізге сай репертуар іздеу үстінде жүреміз. Жақсы әндерді кездестіріп жатсақ, оны суытпай бірден жасауға өзімізде халыққа ұсынуға асықпыз. Сондықтан да жаңа әндер жоқ емес бар, бірақ біз андай көп әндерді көптеп жаза беретін әншілердің қатарынан емес шығармыз. Қазір жас әншілер бар ғой, күнде ән жазам дейді. Енді сол айттым ғой, өте жылына 4-5 рет жеке шығармашылық концертін беріп жататын әншілер бар. Әр адамның өзінің бұл тұрғыда көзқарасы, жоспары, бағдарламасы бар. Біздің жайға келсек, біз сол сағындырып концерт бергенді құптап санаймыз. Себебі адамның репертуары толығып, бағдарламасын жаңартып, бір концерті бір концертіне ұқсамайтындай қылып ерекше тарту жасау, ол міндет, сол мақсат біз үшін. Жаңағыдай бар әндерімізді қайта-қайта айналдырып, бір жылда, 2 жылда қайта-қайта барлық жерде концерт бере беруді онша құптамаймыз. Сағындырған деген, сағындыру деген де бір жақсы. Сондықтан да біз сол араға 5 жыл салып, 7 жыл салып, үлкен ауқымды концерт бергенді жөн деп санаймыз. Соның бірден бір дәлелі, енді Барыс аренада өткен, 13 мың халық жиналған. Иә, кәдімгідей салмақты, өте бір әдемі, естен кетпес ғажап концерттің болуы. Қыдырәліде продюсер болмаса, сондай кеш өтуі мүмкін бе, мысалы, сіз өзіңіз? Ол үлкен сұрақ, ол екі талай. Бұл жерде әрине біздің жетекшіміз, көшбасшымыз, продюсеріміз
Қыдекеңнің ұйымдастыруымен болады. Біздер тек өзімізге берілген бағдарламаны алып шығамыз. Ал бірақ ол концерттің өту барысы, оның әр жағындағы сан мыңдаған сұрақ, оның қаражаты, оның жарығы, дыбысы, сахнаны безендіруі, көптеген сұрақтармен әрине бізде онымен бас қатырмаймыз. Онымен Қыдекең айналысады. Оның қиындығын, қаншалықты ұйқысыз түндер, осы өткендегі концерттің өзіне 4 күн тек сахнаны құрды. Қараңызшы, 50-60 шақты адам. Соншалықты күн оны жинады. Оның сыртында көрермендер біле бермейтін қаншама мәселе бар. Бір көрген адамға, концерт деп қана қабылдауы мүмкін. Бірақ оның артында қаншама көзге көрінбей камераның сыртында еңбектеніп жатқан адамдар. Ал соның барлығына продюсерлік ететін, соның барлығын қаржыландыратын, еңбегін, терін, бүкілін төгетін, әрине ол біздің продюсеріміз Қыдекеңнің жалпы ұстанымы, сол кісінің ұстанымын бағыт-бағдарымен келе жатырмыз. Жаңағыдай шақыратындар көп, мысалға Моңғолия жаққа келіп кетсеңіздер, немесе осы өзіміздің елді мекенде концерттеріңізге турне ұйымдастырайық деп осы хабарласатындар да көп. Білмеймін, соған Қыдекең қатты бір құлықты емес. Өзінің бір ретімен, жөнімен бергенеген концертті беру керек. Ол әлемдік стандартқа сай, кәдімгі ұялмайтындай. Ол сенің жасаған дүниең ертеңгі күні бәленбай жыл өтіп кеткеннен кейін осындай кәдімгі салмақты дүние болу керек дейді. Тұрсынбек Қабатов айтпақшы, бір табақ ет тартылу керек дейді. Ол бір табақ еттің ішінде бәрі бар. Әркім өзінің сыбағасын алады, қалағанын алады дегендей. Сол сияқты осының барлығы арғы бергі жағын қаралап, саралап, сөйтіп жасаймыз концертті. Және де, ерекше деп ойлаймын. Қыдекеңе енді, ол кісіні қалай жарнамаласа да болады. Шынымен де. Продюсермен везет қой былайша. Бізде қазір қымбатты көрермен шағын ғана үзіліс. Үзілістен соң біз сұхбатымызды жалғастырамыз. Алыстамаңыздар. Тікелей эфирдеміз, қымбатты көрермен, Қарақат ханым студиямызда сұхбатымызды одан әрі жалғастырайық. Жаңа өте әдемі айтып өттіңіз. 7-8 жыл сағындырып тұрып концерт бергенді Қыдекеңмен жөн көреміз. Бірақ қазіргі таңда бір жас толқын, жаңа толқын әншілер пайда болды. Расымен де 1-2 хит әнмен көрініп, халықтың сол жылдың аяғына дейін жеке кешін беріп тастайды Республика сарайында, мысалы. Ол да дұрыс шығар мүмкін. Осы туралы сіздің пікіріңіз енді алдыңғы буын өкілдері. Жақсы, жас буындардың көптеп шығуы, олардың бір-біріне ұқсамай, шыққан бойда бірден танымал болып, бірден стадион жинайтындай, сондай бір жағдайларды көрген кезде шын мәнінде қуанасың. Оның ішінде есер емес, есті әндерді айтып жүрген, мән мағынасы бар, айтар ойы бар. Халық бірден сол қызығында, шыжығында, сол әннің әуеніменен халық бірден іліп алып жатыр, мысалға. Оның бәрі жүректерге жетіп жатыр. Ол деген сөз, яғни өте жақсы жастардың көптеп шығып жатқаны қазақ әннің қазіргі заманауи әдемі шырқалып жатуы тамаша. Шетелдік әншілерге қарап еліктеп соларды тыңдай бергенше, өзіміздің жастардың да сондай әп-әдемі сахналық образы болсын, өздерін ұстауы болсын, еркін сондай қимылдап, қандай жақсы. Кезінде мысалға Қыдекеңдер айтады ғой, өмір бойы осыны армандадық дейді. Өзіміздің қазақ әншілерінің қазақтың әніне тола стадион болып жиналып, соған билеп, соны бірге қосылып шырқағанын көрсем ғой деген арман болған дейді АБК тобын құрардың алдында. Сол арманның бүгін нақты көрінісін біз соның көріп жүрміз. Және де шүкір етеміз, қуанамыз, мақтанамыз. Сіз кім үшін қуандыңыз, шын қуандыңыз кейінгі 1-2 айда? О, аяқ алысы керемет екен. Мирас Жүгінісов, Садриддин, жалпы көп қой әншілер. Қыздардан Айридің өзінің бір әндері бір ерекше, еңгілік деген жақында жас сіңіліміздің өнері бір мағыналы мәнді, сондай әдемі әндері. Айта берсе негізі баршылық, жастар баршылық.
Қарақат ханым, өнерден тыс, халықпен жиі араласасыздар, әлеуметтік желіні байқайсыз, қарайсыз, жалпы енді сондай көпшілік ортада жүресіз ғой. Қазіргі тұрмыстық зорлық зомбылыққа байланысты сіздің пікіріңізді білгім келеді. Қоғамда қатты пікір талас, өте қызу пікір талас болып жатыр. Әйелдер мен ерлер екі тарапқа бөлініп жатқан кездерде байқап жатырмыз, Сіздің көзқарасыңыз. Мысалы, қай сәтте ер азамат ашуға ерік беріп қол көтереді? Неліктен оған барады? Өте негізі күрделі сұрақ. Біз сахна, әншілер туралы айттық та, бірден мына тақырыпқа көшкен кезде әрине жүрегің зырқ ете қалады. Себебі әлеуметтік желі арқылы біз сондай бір сорақы жағдайлардың куәсі болып жүрміз. Көп айтылды. Осы кейінгі кезде адам кәдімгі шошитындай, өзінің жарына қол жұмсап, оны ұрып сабағаны өз алдына, тіпті көз жұмып жатқаны, және олардың өзі көбейіп жатқаны, осының барлығы өте қорқынышты. Асыл дінімізде әйелді Алланың аманаты ретінде жалпы көрсетеді ғой. Ер адамға, түсінген адамға аманат ретінде әйелге қарау. Енді қазақ мәдениетінде, қазақ түсінігінде қыз бала ол қонақ, қыз баланың орны төр, қыз балаға әрқашанда құрмет көрсет деген болса, бұл барлық адами заңдылыққа қарсы ғой. Қызды ұрып соғу, зорлық, зомбылық, ол енді ешқандайда бұл жерде бір-екі ауыз сөзбен бір пікір айтатындай нәрсе емес, ол айуандық барып тұрған, ол бір тәрбиесіздік, жүрексіздік, имансыздық деп солай кете береді. Сондықтан да Алла сақтасын, осындай жағдайлардан біз жанымыз түршігіп, осыдан бір нәтиже, осыдан бір қандайда қорытынды шығаруымыз керекпіз. Барлығымыз ұл өсіріп тәрбиелеп отырмыз. Ол отбасында, бала тәрбиесінде, анау кішкентай кезінен бастап санасына құятын, тәрбиеде жүретін таным түсініктер ғой. Қыз балаға қол көтермеу. Жүрген, жап-жақсы тәрбие көрген, зиялы ортадан шығып жатқан адамдардың өзі сондайға барып жатыр. Жалпы ерлі зайыптың арасына есі кеткен қосылады дейді. Бір ерлі зайыптының өмірін отырып талқылау, мынанікі дұрыс, мынанікі бұрыс біз білмейміз. Ол жерде қандай мәселе болды? Бірақ ол қоғамның дерті ғой. Бірақ, әрине қоғамның дерті. Менің бір түсінбейтінім, проблема болады, проблема бар. Ол үйлену оңай, үй болу қиын. Екі адамның, екі тәрбиедегі екі адамның бас қосып бір шаңырақта әп-әдемі өмір сүріп кетуі, ол оңайдан емес. Ол үшін көптеген жылдарды артқа тастап, сабырмен, төзіммен, ақыл парасатпен, ашуды ақылға жеңіп, көп жағдайда тағы да әйелдердің бұл жерде ақылдылығы, төзімділігінің арқасында көптеген отбасылар сақталып қалады. Өйткені әйел, 40 жанды әйел заты көп нәрсеге көз жұму, көп нәрсені өткізіп жіберу, ұмытып кету, сабырмен, төзіммен, барлығына шыдап бағу, әсіресе ол қазақ қыз келіншектеріне тән қасиет. Соның арқасында жаңағыдай отбасылар сақталып, әп-әдемі болып, отбасылар бар. Ал енді неге ажырасу көп? Себебі қазір кішкене түсінікте көп өзгеріс бар. Біз бұрынғы ауылдың тәрбиесін көрдік, ата әженің, нағыз қазақтың қыздарына берілетін тәрбиені көрдік. Осы табалдырықтан жаңағыдай болды, осы жерде жаңағыдай балдай батып, судайсың, осы табалдырықта менің осы жерде өнем, көгерем, басқаша ол болуы мүмкін емес еді, бізге берілген тәрбие солай болды. Ешқандай шағымданбау, барлығы не көрсең де бәрін іштен тынып, бәріне төзіп, көніп, қайтсем әйтеуір бақытты болам. Біреуге бір шағым айтудың өзі бір ұят болатын біздің тәрбиемізде. Қазір басқаша, қазір еркін, сәл бірдеңе ұнамай ма, бір түймедей нәрсені түйедей қылу, әдесе мәдеу, мына жерде қаша деген бұл еркек ау, бұл жерде бұл сөйлеп тұрса да бір ашуланып тұрған сәтінде мен үндемей қалайын, мен енді деген бір ақылдан көрі ашуға көп берілетті, соның нәтижесінде әрине ашу, ұрыс керіс жүрген жердің нәтижесінде аяғында не болады? Екі жаққа кету. Бір-біріне түсінгісі келмейді, естігісі келмейді. Менікі дұрыс деп тұрады. Кінәні өзінен іздемейді, өзгеден іздейді.
сосын көбіне жаңағыдай өзінің проблемасына қоғам кінәлі, адам өзі ғана емес, барлық айналасының барлығы кінәлі, тек өзі емес. Осы жерде кішкене бір негізі ойлану керек сияқты. Адам біреуді кінәламас бұрын өзінің басындағы болып жатқан проблема, түсініспеушілік басталды ма? Сен бірінші өзіңе сұрақ қойсайшы, сен өзіңнен бастасайшы, сен мүмкін бір нәрсені дұрыс жасамаған шығарсың. Сөйтіп үңілген кезде адам өзі табады, анализ жасайды да. Ал енді бірден менің өмірдегі бақытсыздығыма, осы мендегі жетіспеушілікке, осы ашу ызаның бәріне ел кінәлі, айналам, қоршаған ортам, қоғам кінәлі деу. Көбейіп кетті ғой. Тек өзіңді бағала, өзіңді жақсы көр, өзіңді алға шығар, шыдама, егер сені жаңағыдай физикалық тұрғыда саған сені күнде ұрып, соғып, зорлық, зомбылық көрсетсе, сен оның бәрін жоқ, сіздің айтып жатқаныңыз пікіріңізді, яғни көн балдай батып судайсың, өзіне ұста, ешкімге жария етпе деген дүниені қабылдап, сол қалпында үнсіз шыдап отырғандар бар ғой, таяқтың құрбаны. Шыдаудың да, шыдамның да шегі бар. Шын айтқанда, бұл жерде өзі болатын нәрсе не болады? Аяғыңды абайлап бас дейді ғой, бір нәрсені сөйлегенде ойланып сөйле. Демек, сен өмірлік жар таңдаған кезде қайда қарадың? Сен онымен деген бір алдамшы сезімге берілме. Сен өмірлік серігіңді таңдаған кезде, сен оның тегі кім, қай жақтан, қалай, біраз көзіңді жеткізіп, әргі бергі танып, содан кейін барып адам деген өзінің өміріне үлкен бір жауапкершілікпен қарау керек қой біріншіден. Аяқтарын шалыс баспау үшін өздері қыз болып жүрген кездің өзінде шошаңдамай, қалай болса солай жеңіл жүрісте бүйтіп жүріп, көбіне жаңағыдай от басып қалып жатады. Сондай жағдайдың нәтижесінде жақсы болмайды. Сондықтан да қызға қырық үйден тыйым дейді. Шын айтқанда көп нәрсе бір айналып келгенде біздің күнделікті тұрмыс тіршілікте де, әдемі бақытты отбасының кілті де, оның сыры да, құпиясы да, соның ең негізгі өзегі, негізгі адам ол әйел адамы. Қалай сіз оны айтпасаңыз да ол солай. Себебі көп сұрақ, көп жауапкершілік бізге жүктеледі. Жаңағыдай отбасылық туған туыс ағайынның арасындағы қарым-қатынас байланыста да, бала тәрбиесінде де кім? Әйелден. Үйдегі күнделікті тіршілікте де барлық сұрақ әйелге. Балаң сабағын жақсы оқымай жатыр ма? Анасы. Кімнің демек көрдіңіз бе? Бізде ол солай. Сондықтан да қыздар, сіңілдеріме айтқым келеді, от баспау үшін, өкінбестей өмір болу үшін, кішкене өз болашақтарыңызға, өз өмірлеріңізге бір абайлап, қадам басып, сондай бір көз жеткізіп, енді әрине бір адамды танып, біліп үлгермейсің дегенмен де, шамалы уақыт жүріп, танып, біліп, содан кейін тұрмысқа шықса, некелі жарына сүйіп қосылса, сезіммен қосылса, сезім барда сенім пайда болады, және де адал таза махаббатпен қосылған екі адам қанша жерден, қандай жағдай болмасын, бір-біріне мейірімді, қайырымды, кешірімді болады. Олардың ісін асырға шаппайды, анандай бір жаманшылыққа бармайды. Бізде танымал психолог Ержан Мырзабаевтың айтатыны бар ғой, жалпы абьюзерді үйленбей тұрып, жүріп жүрген кезде ол көрініп тұратын сияқты, қатыгез, жүрегі қатты, өмірге деген көзқарасы түзу емес, кішкене дұрыс емес адамды мен білмеймін, оның жанарынан ақ бүйтіп шамалы өз қасында отырып сөйлескеннен ақ ондай адамды қалай танымауға болады, қалай оны сезбеуге болады? Расымен де әйелдердің мойнындағы біздің қоғамдағы жүк ауыр деп жатсыз ғой, дегенмен оны түсінетін, олардың еңбегін бағалайтын, қадірлейтін бірінші кезекте ер болу керек деп ойлаймын. Ер кісі, сондықтан да әркімнің өз шекарасы бар, сол шекарадан аспай, кез келген дүниенің шекарасы бар ғой, енді жалпы адамның да, дүниенің да, сондықтан да бір-біріміздің шекарамыздан аспауға тырысайық, қымбатты көрермен. Бізде шағын жарнама, содан кейін қайта қосыламыз, алыстамаңыздар. Тікелей эфирде мың бір түн, қымбатты көрермен, Қарақат Әбілдина студиямыздың қонағы.
өте біраз салмақты дүниелер айтылды. Өйткені бұл сұрақты қоюымның себебі көбінесе байқаймыз, көбінесе естиміз, бізге де жазады түрлі пікірлердің арасында. Неге өнер адамдары осындай бір пікір айтылатын кезде үнсіз қалады деген пікірді көзім шалады жиі. Сондықтан сұрап отырмын, енді сіздің тәжірибеңіз үлкен ғой, тұрмысқа шыққалы. Жалпы Әйгерім, сен енді мені білесің, мен енді ажырасудан гөрі отбасының бүтін сақталғанын, балаларды жетім қылмай, түсінікте бір әдемі, үлгілі, жақсы отбасылар қазақта көп болса екен, ажырасу деген мүлдем болмаса екен деген нәрсені үндеймін, қалаймын, тілеймін. Сондықтан да әрине зорлық, зомбылықтың барлығына шыдап, басты бұға беру ол дұрыс емес. Егер сіздің жарыңыздан сондай бір, мен түсінбеймін жалпы, сондай бір қатыгездік, сондай бір көңіліңіз қалса, ол жарды ұрып, соғып, адамды адам өзі тәрбиелеу деген ол мүмкін емес нәрсе ғой негізі. Ол өзін өзі тәрбиелеу мүмкін. Сондықтан адамды сен сол күйінде қабылдайсың, ал енді сен онымен өміріңді, болашағыңды көрмеген жағдайда бір-біріңді өлтіруге дейін барудың не керегі бар? Әркім өз жолымен кету керек деп ойлаймын. Қарақат ханым, енді мынандай мәселе, мысалы осы әлеуметтік желіде жаңалықтардан, телеарнадан қарап отырған шығарсыз, буллинг мәселесі қазіргі балаларға байланысты, мынау ұстаз өзі асырап алған баланы ұрып өлтірді деген күдік қазір айтылып жатыр ғой. Енді тергеу жұмыстары әлі жүргізіледі, нақты анықталған жоқ, бірақ дегенмен де өзі асырап алған, өзі бауырына басқан балаға осындай қысым көрсетілді, ұрып өлтірді, тіпті көміп тастауы мүмкін арнайы тауға апарып деген. Байқайсыз ба, қазір әлеуметтік желіде балаларыңызға осындай ақпараттарды көрсетпеу, я болмаса көріп қалды, оларды сол жайында олармен сұхбат құру, түсіндіру жұмыстары жүргізіле ме үйде? Мен өзім көрмеймін. Мынау көрсетіп жатады ғой, балабақшада тәрбиешісі сөйтіп жатыр екен, мынандай қорлық көрсетіп жатыр дегенді WhatsApp желілерінде де таратып бір-бірімен сөйтіп жатқан кезде, міне Алла естіп тұр ғой, мен ондайды көруге дәтім шыдамайды. Мен тіпті қызық үшін бір қарайшы деп те қарай алмаймын, өйткені жүрегім шыдамайды ана балаға әсіресе көрсетіліп жатқан қорлық. Сондықтан да мен жалпы ондай негативті көрмеуге тырысамын, ал бірақ бір айтқым келетін, әлеуметтік желіде біз қазір өте көп сондай бір жамандық жағын көрсетіп кеткен сияқтымыз. Біз улап жатырмыз бір-бірімізді. Не үшін керек сол? Сондай адамдарға, жалпы хайуандарға орын жоқ, солардың бір жазасын беру керек, кәдімгідей мемлекеттік тараптан сондай бір заң шығу керек па, білмеймін, осылардың көзін құрту керек. Ондай хайуандардың, былайша айтқанда, осы бір қатыгездігінен қаншама бір ұлттың кәдімгідей улануы, жастардың жүрегіне осындай қатыгездік, осының барлығын біз көбіне жақсылықты көрсетуіміз керек, жақсылықты дегенмен бар ғой ол, қоғамда болып бар, бірақ біз оны көбейтіп, өзіміз оны көбейтіп таратпауымыз керек. Сондықтан да бұл деген енді адамдықтың, кәдімгі айуандықтың шегі шығар. Сондықтан білмеймін, өз басым ондайларды көрсетпеуге, көрмеуге тырысамын, және де баланы имандылық жолында тәрбиелеген кезде, мысалға біз жылда лагерьге беретініміз де сол, жаңағыдай не үшін? Себебі бала міне оқу жылы бітті ма, келесі таңда медреседе оянады бала. Бізде сол қалыптасқан. Бір ай сол жерде ұстаздардан дәріс алады. Ол жерде кәдімгідей адамның адам болуы, ер азаматқа не нәрсе тән, не адам болу үшін қандай қасиеттер, кәдімгідей сондай адами тұрғыда жақсы сабақтар үйретіледі. Үйдегі өзіміздің де өмірімізбен біз үлгіміз. Сондықтан да дұрыс нәрсені айту, бағыттау, баланың жан дүниесіне үңілу, не ойлап жүр, не уайымдап жүр, кіммен дос деген мәселеде қазір енді алды 23-те болса 15 нағыз бір аумал төкпелі шақтағы кезде, осы кезде біз досындай болуымыз керек те балаларымыздың. Ашық сөйлесе аламыз, ашық әңгімесін айтады, ол солай болу керек. Сол кезде ғана бәрі түсінікті болады. Тамаша. Кез келген мәселеде ашық сөйлесу ол өте маңызды. Енді кез келген бір оқу орнына берер кезде де ата-ана мың ойланады, қорқады баласы үшін. Енді сіз өзіңіз Қарақат мектеп студиясы бар, қанша қалаларда. Бәрінің қасқабағын бағып қарау, баланың көңіл күйі қандай, оларды біреу ренжітіп жатқан жоқ па, бәрі дұрыс па, оларға ұнай ма, ұнамай ма деген сияқты, оның барлығын сіз сол шәкірттермен болғаннан кейін, сіңіз болғаннан кейін, біріншіден көп балалы ана болғаннан кейін бұл сұрақты мен сізге қойып отырмын енді. Қанша қорғағанмен тұмсықтыға шоқтырмай, қанаттыға қақтырмай өсіргісі келеді барлық ата-ана, бірақ
қоғам болғаннан кейін, өмір болғаннан кейін бір түрлі жағдайлар болып жатады, келеңсіз. Соны сұрап жатқаным, қаншалықты ашық сөйлесесіз балалармен деп. Ашық сөйлесу керек, міндетті түрде. Өйткені баламен сөйлескен кезде сен көп нәрсені өзің түсінесің. Ең қорқыныштысы ол тұйық болып, бұғып, өзімен өзі жүріп қалған баланың ол жерде мәселе бар деген сөз. Ең бастысы барлық балалардың саған ашық, еркін әңгімесін айта алса, яғни ол жерде көп нәрсе түсінікті деген. Енді келер жылы әлде биыл ма? 15 жыл екен, Қарақат студиясына? Биыл бізге 15 жыл, 24-ші жаңа жылда біз үлкен ауқымды өздеріңізді міндетті түрде шақырамыз, концертімізді ұсынбақшымыз. Ол концерт жай концерт болмайды. Ол жерде кәдімгідей наурыздың қарсаңында мектебіміздің барлық домбырашылары, ұлттық өнерді ұлықтап жүрген жастарымызды керемет қып, 1000 домбырашы, 1000 жетігенші деген сияқты қып, бір ауқымды, көлемді, бір көрген кезде көз қуанатындай, ана деген рухты дыбыстан кәдімгідей делебен қозып, кәдімгі міне қазақтың болашағы жастары деп, әрбір қазақтың жүрегіне бір керемет ерекше рух беретіндей, сондай бір жақсы айтар ойы бар концертті қазір дайындап жатырмыз. Бұйырса көктемде Астанада, бас қалада, ел аралау турне міндетті түрде болады. Қарақат мектеп студиясына? Қарақат мектеп студиясына 15 жыл, 20 қалада мектебіміз бар. Әр мектепте 700 мыңнан шәкірттер тәрбиеленуде. Енді оны үнемі айтамыз, ал осы концертте соны бір кәдімгі үлкен ауқымды қылып көрсеткіміз келеді. Биыл енді сіздер үшін той көп болайын деп тұрған сияқты. Қыдекеңді 60-қа келмей ме? Жоқ, Қыдекеңнің паспорты менен несі сайкес келмейді, оның өзінің бір нюанстары бар. Оны өзінің жазып жатқан кітабынан танып оқып білетін боласыздар. Қыдекеңнің де үлкен тартуы бар, дайындығы бар. Бұйырса өзі кітабын жазып, қазір өте бір соның қызығына кіріп, сонымен айналысуда. Кітабы шығады, сол кітаптың желісінде фильм түсіргіміз келеді, кино. Негізі 24-ке жоспар күшті. Жемісті болсын, жеңісті болсын. Бұйырса міндетті түрде 1001 түнінде бірінші болып кітаптың соңын кесейік осы жерде. Міндетті түрде күшті болады. Қыдекеңді негізі көп адам жақсы жақын тани бермейді. Көпшілікке бұрын соңды тіс жарып айтпаған қызықты адам таңғаларлықтай солай болып бет, бұлай ма дегендей жағдай қалып келетін оқиғалардың бәрі сол кітапта ашық жазылатын болады. Күтеміз. Неге жарнаманы қатырасыз? Жарнама емес, өйткені мен сол процестің оқуға қызықтырып қойдым. Сол процестің ішінде мен де қайнап жатырмын. Қыдекең бөлім міндетті түрде. Қарқатқаным қалай жоқ ол кітапта? Қанша бет бар екен? Сосын ше Қыдекеңнің жазғаны маған керемет ұнайды ғой. Тез оқылады да, сондай бір жұтылып кетеді да, өзі жазып жатады да, жаңағы айпадта отырып алып. Жазады, кейде бір 2 сутка жаңағы ұйықтамай жазып, сосын жазғанын бүйтіп береді. Мен бүйтіп оқимын, ананы қалай оқып, қалай қызықта әрі қарай жетелейді да. Сондықтан мен ойлаймын, көрермендерге де оқырмандарға да өте қызықты болады деп. Жақсы, күтеміз. Енді бір әдемі ән болса, біздің көрерменге тарту ретінде. Ән демекші енді ұлттық арна шақырған соң әрине міндетті түрде домбырамды ала келдім. Бұл домбыра маған өзі өкпелеп қалады, көп ұстамай қаламыз өзі, шын айтқанда. Десе де, не орындап берсем екен деп, бірінші рет орындалайын деп тұр айтқандай. Жақсылық жаса адамға. Жаңа ән. Жанар Қожағазина. Менің көптеген әнде жаңа айтып жатыр. Шолпаны менің таңымның асыл жарым, қызымын елдің бақытын тапқан өнерден деген тамаша әндеріміздің авторы Жанар Қожағазинаның әніне жазылған, Гүлнар Даубаева сөзін жазған. Осындай бір жақсылық жаса адамға деген туындысын орындап бергім келеді. Қабыл алыңыздар. Бұл сөзім жетпес наданға, жылуы қашқаны заманда. Қаншалық келсе қолыңнан, жақсылық жасау адамға. Жақсылық жерде қалмайды, өзгертер тағдыр талайды. Көңілден мұңы кеткеннің, батасы құт боп тарайды.
көңілден мұңы кеткеннің батасы құт боп тарайды. Сырғиды уақыт сынаптай, берілген өмір сынақтай, жақсылық жасау адамға жалындырмай-ақ сұратпай. Жандар көп жомарт десек те, кейбіреу жүрер есеппен, өлшейді әрбір ісіңді Алланың өзі есептеп. Өлшейді әрбір ісіңді Алланың өзі есептеп. Адамға жаса жақсылық, жайқалар сонда бақшыбық. Жүдеудің көзі нұрланар, жойылып бір сәт тапшылық. Дархандық етсе пейілің, көбейер жылу мейірім. Жақсыл жүректен шыққан нұрыңмен ашыла түсер зейінің. Жүректен шыққан нұрыңмен ашыла түсер зейінің. Ризығың көктен түскен жоқ, жайсаңға салмақ түскен көп. Жақсылық жасау адамға мерейің жүрсін үстем боп. Жақсылық жасау адамға мерейің жүрсін үстем боп. Ойландыратынды. Жақсылық жаса адамға мерейің жүрсін үстем боп. Осы барша көрермендерге айтқымыз келетін ой да осы. Сондықтан бүгін аяқ асты мың бір түн шақырғаннан кейін енді айтылып жүрген әндерді айтқан жеңілірек, бірақ осы бір жаңа шығарманы орындап берсем деген ой болды. Рахмет. Сол? Көп рахмет Жасай сізге. беріңіздер, жақсы адамдар. Шығармашылық табыс тілейміз. Бірінші Рахмет. кезекте осы 2024-те көп деген керемет жоспарларыңыз ойдағыдай, тіптен одан да керемет болып жүзеге ассын дейміз. Рахмет. Уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Енді бұйырса тұсаукесерде кездесеміз ғой кітаптың. Құдай қаласа басымыз аман болсын, мың бір түн жасай берсін, жаңалығымызбен бөлісуге асыға берейік. Айтқаныңыз келсін, рахмет. Рахмет. Ал қымбатты көрермен, бізде шағын үзіліс, содан кейін бағдарламамызды жалғастырамыз. Алыстамаңыздар.